Барлықтарыңызға қайырлы күн, құрметті қыздар. Бүгін сіздермен хит болып жатырған жент в шоколадені дайындайтын боламыз. Ол үшін ыдысымызға талқанымызды салып, үстіне қантымызды қосамыз. Одан соң май және қоюлатылған сүтімізді қосып аламыз. Қантты мен шамамен көз мөлшерімен аздап қостым, себебі қоюлатылған сүтіміз де тәтті болғандықтан. Және де майымыздың да дәмі өте тәтті. Барлығы оригинал, таза, халал заттардан дайындалған. Егер де осындай три желаниенің қоюлатылған сүтін, сгущенкасын қолданатын болсаңыздар, талқандарыңыздың арасы өте тығыз, жақсы бірігетін болады. Одан соң осылай мен қасықтың көмегімен талқандарымызды домалақтап алдым. Кез келген қолдарыңызбен істесеңіздер де болады, немесе формаға салып істесеңіздер де, немесе кез келген крышкаға салып істесеңіздер де болады. Сәндік үшін мен осылай қасыққа салып, әдемілеп формасын шығарып алдым. Осылай үстінен тығыздап басып, артық жерлерін алып тастадым. Одан соң талқанымызды шамамен 15-20 минутқа холодильнигімізге қойып аламыз. Оған дейін шоколадымызды парға қойып, шоколадтарымызды ертіп аламыз. Одан соң әркім өз қалауы бойынша сәндесе болады. Мен осылай мешокқа салып, үстіне жеңіл түрде сәндеп шықтым. Егер де қатырылған осылай дайын болған талқанымызды барлығын шоколадқа батырып малып алсаңыздар да болады. Енді ол әркімнің өз қалауы бойынша. Одан соң холодильнигімізге жарты сағатқа, 1 сағатқа қойып, шоколадын қатырып аламыз. Дайын болғаннан кейін қонақтарға ұсына берсеңіздер болады. Жиенге де, қонақтың алдына қойғанға да өте жақсы көрінеді. Барлықтарыңызға жасап көруге кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын. Лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.